Мектепте ақша жинауды жабылып жүріп тоқтатқанымызбен оқушылардың бір-бірінен ақша жинауын тоқтат алмаймыз-ау. Буллингтің көкесі алыста емес, Астанада болды. 15 жасар оқушыны сыныптастары соққыға жығып, жағын сындырыпты. Бір емес, үш жерінен қатарластарынан оңбай таяқ жеуінің себебі белгіленген уақытында 40 000 теңге тауып бере алмаған екен. Оқиғаның басы осыдан 3 ай бұрын оқу жылы аяқталар тұста басталған. Екі жасөспірім сыныптасынан 5000 теңге көлемінде ақша талап етіп, бермесең күн көрсетпейміз деп бопсалаған. Бұрын мұндайды көрмеген жеткінші қашуға тырысып, тіпті көшеге шығудан қалған. Алайда жуан жұдырық сыныптастары жақында бозбаланың үйіне дейін барып ұрып соққан. Жан даусы шыққан мен баламның қатты, оқтаумен ұрған. Қой, қой, братан, қой деп айтқан мен балам. Сол кезде қоймай диванда жатқызып алып ұрған. Қоя, қоям, қоям деп 40 000 кассы қоясың. 5000 емес енді 40 000 деп айтқан. Оңайлықпен ақшаны ала алмайтынын түсінген жеткіншектер сыныптасын үйінен алып шығып тағы да ұрып соққан. Ал бұл жағдайда анасы жұмыстан үйге келген кезде бірақ білген. Сонымен мен жұмыстан келдім, келген кезде балам сөйлеуге мұршасы болмай, мама ауыр жатыр, мына жерім ауыр жатыр, ауыр жатыр. Не болды десе айтқан жоқ. Әбден қорқып тастаған. Сотқарлардың бұл әрекеті үй маңындағы камераларға түсіп қалған, дәлел дәйек жеткілікті. Қазір бұл қылмыс бойынша тергеу жұмыстары жүргізілуде. Алайда неге екені белгісіз, тек бір ғана жасөспірім күдікті ретінде танылып отыр. Біздің талап ететініміз екі оқушы қылмыстық жауапқа тартылсын, толықтай тергеу әрекеттері жүргізілсін. Яғни екіншісі видеоға түсіріп тұр деді ғой, бірақ та қылмыстық тергеу қудалау орындарында бұл видео жоқ. Не себепті? Неге оны видеода, телефонда вещественное доказательство ретінде іске тіркелмей отыр? Не себепті қазір тергеу әрекеті толықтай жүргізілмей отыр? Сол сұрақтар қазіргі таңда көптеген сұрақтар туындырып отыр. Бүгінде жасөспірімдер арасында мұндай оқиғалар жиілеп кетті. Психолог Дармина Попованың айтуынша, бұған басты себептердің бірі әлеуметтік жағдайдың төмендігі. Страна в целом. Қазір елімізде бұрынғымен салыстырғанда халықтың әлеуметтік жағдайы төмен деп кетті. Соның салдарынан онсыз да тапқан таянғанын жеткізе алмай жүрген атана баласымен дұрыс қарым-қатынас құрмайды. Үйінен агрессияны көп көрген бала өшін айналасынан алады. Баланың бұзық болып өсуіне қазіргі криминалды фильм, сериалдардың да әсері бар. Бұзақылықпен айналысты деп ұсталған жеткіншек осыған дейін де мектепте тіркеуде тұрған, оның тентектігі бойынша барлық ата-ана хабардар. Десе де мектеп әкімшілігі ешқандай шара қолданбаған. Алпамыс Файзолла, Мейірбек Абдрахманов, Евразия 1 арнасы.